2019 жылы мен машина қаққан. Сол кезде мен 3 жерім сынған еді. Врачтардың бәрі маған спортты қой деді, осыдан кейін айналыспа деді. Жоқ, бірақ араға 5 ай салып, аяққа тұрып, дайындалып, қайта татамиге оралдым. Қалайсыздар? Бүгін бізде азанғы тренировка, таңғы жаттығу. Настрой өте керемет. Еңбек етеміз. Құдай қаласа алдағы жарыстарда жеңімпаз болу үшін. 2021 жылы жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионы болған кезде, сол кезде ең бірінші алғаш рет топқа кірген едім. Әлі топта. Ненің? Орталық поддержкасы. Өте керемет. Мен осы топта жүргеннен бері қаншама жарыстарға, қаншама осы оқу жаттығу жиынтықтарына бірге шығарды. Алғысым шексіз. Тамақтану өте керемет, бүкіл нәрсе бар. Кейде семіріп кетіп отырық. Ассалаумағалейкум. Өзімізді ұстау керек болып жатыр. Өте керемет тамақ. 2019 жылы мен машина қаққан. Сол кезде мен 3 жерім сынған еді. Врачтардың бәрі маған спортты қой деді, осыдан кейін айналыспа деді. Жоқ, бірақ араға 5 ай салып, аяққа тұрып, дайындалып, қайта татамиге оралдым. Мен өзім әкем күрескен кезінде, сол кісі күресіп жүргенде бізде де сол кісімен бірге залға барып, дайындалып, қызығып, сөйтіп 8 жасымда арнайы келдім спортқа, бірақ оған дейін де мен осы татамидің ішінде өстім, әкеммен бірге тренировкаға бардым. Солай 8 жасымда бірақ арнайы осы дзюдо күресіне келдім. Әкем маған бірінші спортшы емес, бірінші адам бол дейді. Одан кейін барып спортпен бірінші бірақ адам болу керек деп айтады. Менің өзім осы спорт саласындағы маманымын. Самбо, дзюдо, қазақ күрестерінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері, бірыңғай жұмысым өзі осы болғаннан кейін, жаңағы әкеге қарап ұлы өсер деген бар ғой қазақта. Сол өзімен бірге жаттығуға алып барып жүрдім. Енді бұлар ол кезде садикте, мектепте тастайтын жер жоқ болғаннан кейін өзімен бірге жұмысқа алып барып жүрдім. Міне сол кішкентайынан балда күндерінен бұлар спортты көріп өскеннен кейін спортқа қызықты, бейім болды. Спорт саласы жақсы болып жатыр ғой. Алдыңғы буын ағалары жаңағы Смет Билдосты көріп өсті. Қазір бірге жаттығу жасап жүр. Солай кішкентайынан бұлар жалғыз талғат емес, 4 Аллам берген 4 ұлы бар, 4-еуі де спортқа бейім менде. Отбасыда 4 бала, 1 қыз. Менің алдымда ағам бар, және 2 інім, ең кішкентай қарындасым бар. Қазіргі таңда ағам спортты қойып кетті, бірақ самбо күресінен спорт шебері болды. Қазір осы спортты қойып өз жұмыс бабымен кетті. Және де 2 інім бар, бірі менен кейінгі інім Дәулет Орынбасар, ол осы футболмен айналысады, Қайрат футбол командасының академиясында ойнайды. Сол жақта жатады, осы Алматы сияқты ойнап жүр. Және де өзім одан кейін ең кішкентай інім Нұрислам, ол да футболмен айналысады. Өзіміздің Чемпионат академиясында футбол ойнайды. Сосын пока ештеңемен айналысып жүр. Мен әкем Орынбасар Қаубай, өзінің көмегін үйде ақылын айтып отырады, осы жарыстарда жіберген қателіктерді айтып отырып, соны бірге түзеп, ақылдарын айтып отырады. Мен өзімнің күрестерімді қараймыз, қай жерден қателік жібердік, қалай күрескен дұрыс, оң қолын сол қолын соның бәрін бірге отырып шешіп, алдағы жарыстарда қателік жібермеуге дайындаламыз.
өмір бойы спортта келаткандан кийин ондайды мен жақсы қабылдаймын. Жеңісті де, жеңілісті де. Бірақ енді болат кейде жоқ жерден бір қателік жіберіп ұтылып қалған жағдайда кішкене нервтетіп ашуланып қаласың. Кейде өзінің дайындығына еткен теріне еткен еңбегіне қарайсың да, бұл жарыста сәл әлі де еңбек етпедік деген сияқты. Баланы түсінуге тырысам. Бірақ енді ұтылып жатса бір жарыстарда қатты ұрсып, қатты сөйлеген жерім де бар. Кейде қолдаған жерім де бар. Сен әлі жассың, Құда қаласа ендігі жарысты ұтасың деген сияқты. Жаңағы жақсы сөздер айтсаң, ары қарап жігерленеді бала. Жеңіс бар ғой, енді сол жерде құлап қалып жатқан кезде әрине жүрегіміз аузымызға тығылады. Ең бірінші Алладан сұрап дұғада төтеп боламыз. Бұл жерде апасы бар, үлкен өзіміз бар, бауырлары бар, ол жерде тек дұғада боламыз. Ең бірінші Алладан сұраймыз. Мен өзім тренер болып, жаттықтырушы болып жұмыс істедім 25 жыл. Бірақ енді менің ұстанымда бірінші жақсы адам болу, екіншіден чемпион болу. Жақсы адам болған адам ол чемпион болады деп ойлаймын. Чемпион болу менде екінші орында тұрады, бірінші орында жақсы адам, жақсы азамат болу. Міне сол жақсы азаматты тәрбиелесең, ол спортқа бейім болса, одан чемпион шығады деп ойлаймын. Мен де ұлымды солай тәрбиеледім. Сосын кейін спорттың оңай емес екенін, оның қиындығы көп екенін, еңбек ету керек екенін, тер төгу керек екенін түсіндірдім. Содан чемпион шықты деп ойлаймын, Құда қаласа. Енді басқа да ата-аналарға айтарым, балдарға кішкене қолдау керек. Әсіресе ата-ана жағынан, балам, сен мықтысың, сен бізді қорғайсың, біздің елімізді қорғайсың, еліміздің атын шығарасың деген сияқты мотивациялық сөздер айтып отыру керек. 28 жылға Америкада өтетін Олимпиадаға ниеттеніп, үміттеніп отырмыз. Құда қаласа осы баламызды сол Олимпиададан көрсек деген сияқты. Және оған осы бастан біз жоспарларымызды дайындап, жаттығуымызды бастап кеттік. Енді Құда қаласа үміттенем, сенем балама. Енді Құда қаласа жаңағы бақпен бап қатар шабады дейді ғой. Енді Құда қаласа бабына келтірсек, Алла бағын берсе, сол келесі Олимпиададан көрсек деген ниетім бар. Соған жұмыс жасаймыз, Құда қаласа. Дзюдо біз жастайымыздан тәртіпке тәрбиелейді, жастайымыздан сборға, басқа қалаға ата-анамызсыз өзімізбен жүруді үйретті, тазалыққа. Енді қанша елге барған есімде жоқ, 20-30 шақты елге барғаншам есте қалатын. Сол Япония мемлекетіне бардық, Франция, осындай шетелдердің көбісіне бардық. Европа, Азия. Ең алғашқы шетелге жарысқа барғаным Турция мемлекеті Анталия қаласына барғам. Ең бірінші жарысыма барғам сол кезде шетел аралық. Енді бұл мен үшін жаңа тәжірибе болды. Шетел аралық жарысқа күресіп тәжірибе алдым. Европадағы күрестер бөлек болады, азиялықтардың күрестері бөлек болады. Ол жақта өте қатты қарайды, дзюдо күресіне қатты мән береді. Басында басқаша өзіміз дұрыс сезіне алмадық. Кейін осылай тәжірибе жинап үйреніп кеттік. Бізге осы жарысқа, сборға барғанда 1-2 күн демалыс береді. Сол сағатына андай ауасына адаптация дейді. Адаптация болады 1-2 күн. Одан кейін барып дайындаламыз. Ертең чемпион боламыз деп, медаль істеген сияқты фотоға түсіп, ертесі бәріміз ұтылып қалып бірдеңе. Сондай қызықтар болады жарыстарда. Біреуіміз орын алады, біреу алмай қалады деген. Сосын жарыста кешігіп шығып қаламын татамиге. Кешігіп шығып
кулап чыга салып, одан кийин аткам. Одан кийин бүкүл жарыс бою агайлар ыктама бар деп жарты саат бұрын дайындалып жүргүзүп жүрдү жарыска. Ыктап калган жокмун, байкамай калдым чыгатынымда. Эң биринчи бапкерим акем болуп эсептелет. Азыркы күнгө чейин акем өзү дайындап, осы жарыстарга өзүнүн акылын айтып, осы сборго дайындап жиберет жарыстарга. Және де өзүмдүн осы Чымкент каласындагы бапкерлерим Самат Сапич, Миржан Калтаев, Асылжан Сейдубалы, Жанболот Рахымбердиевдин агайларым бар. Олар ар кайсы өзүнүн көмөгүн тийгизип дайындайт осы Чымкент каласында. Және де осы Казакстан курамасынын бапкерлерине алгысымды айтам. Эрмек Абуова, Бишенкуров Ибрагим агайлар, Мырзаев Бахнур, сол агайларыма алгыс айтам. Осы жаштар арасында жарыстарга алып барып дайындаган үчүн. Ар бир спортчунун арманы Олимпиадага, Құдай қаласа осы гран-при, гран-сламдарга күресип, алтын медаль алып, одан кийин әлем чемпионаттарына барып катышып, әлем чемпиону болуп, Олимпиада отуруп